неге шарты Қазақстанда соңғы кезде танымал болу бастады? Бірақ шындығына келгенде бұрын соңды болмаған құбылыс. Армағайын бұл шындығы сол ток-шоуы және мен Ерсұлтан Адырбек, біз бастаймыз. Олай болса келесі кейіпкерімізді қалса алдыңыздар, Айбек әнші ағамыз айтады, неке шартына түбегейлі қарсымын дейді. Келіңіз. Жайғасыңыз. Сонымен, Айбек Мұрза, неге түбегейлі қарсысыз? Енді біз жалпы қазақ деген еліміз ғой. Біздің менталитетке меніңше бір келмейтін нәрсе сияқты, бірақ енді қазіргі заманда осындай шарттар шығып атқанына заңды түрде негізі бізде әлі қабылданбаған болғандықтан өзімізге бір ерсілі естіледі. Енді мен өз басым түсінбеймін. Адам деген махаббат арқылы бір-бірін тауып, Алланың қалауымен ерлі зайыпты болады. Және де олардың екеуі қосылып жинаған меншіктері өздеріне сай, өздерінікі ғана болуы мүмкін. Олардың мақсаты өмір бақи мәңгілік бірге болу деген сертті ұстанып, менше солай болу керек деп ойлаймын. Яғни неке шартының мүлдем қажеті жоқ дейсіз? Керек емес нәрсе. Тек қана махаббат болса болды дейсіз ғой? Әрине. Өзіңіз бала шағасы бар, үлкен азаматсыз, жалпы айтыңызшы, неке шартына өздеріңізде отырған жоқсыздар ма? Неке шартына отырған жоқпыз, одан Құдай сақтасын, ол жайлы тек ақылымызға да кіріп шықпапты, есімізге кіріп шықпапты сол нәрсе. Енді Аллаға шүкір сүйіп қосылдық, өзіміздің жинаған меншігіміз өзімізге, өзіміз үшін, бала шағамыз үшін жинаған мүлік мысалға, оны тек ертең ажырасамыз деген Құдай сақтасын, ондай ой келген жоқ, оны бөлсеміз де деген ондай ой келген емес. Жақсы. Осы жерде заңгер ағамыз отыр екен, Айды Мырза. Жеке құқық саласы ғой енді. Жеке құқық саласында бәрі заңмен реттелінеді. Бірақ мысалға заңмен реттеген ерлі зайыптылардың арасында мүліктік заңмен реттелген қатынас ұнамауы мүмкін ерлі зайыптыларға. Сол кезде өздері еріктерімен өздері неке шарты жасаулары мүмкін. Мына мен жаңа сөзден байқағанымда неке шарты бір жаман шарт сияқты қарастырылып жатыр, бірақ неке шарты тек қана ажырасқан кезде мүлікті бөлісетін мәселе болмауы да мүмкін. Екеуінің арасындағы сол мүлікті реттейтін, меншік құқықтарын реттейтін, тіпті үлестерін мысалға заңда теңді сияқты қарастырылған болса, оны ұлғайтулары да мүмкін мысалға. Сол сияқты жаңағы енді отбасы да бір шаруашылық қой, енді жүргізіп жатқан жаңағы тұрмыстық тұрғыда болса да бір екеуі ортақ бір шығындар болып жатыр отбасына, кірістер болып жатыр. Осы мәселеге қалай кірістер қалай болады, шығыстар қанша мөлшерде қатысылады, қалай болады, оны реттеу сияқты мәселе бұл. Ал егер заңда реттелген, заң бойынша реттелген жаңағы қатынас ұнаса, неке шарты жасамай тұра береді. Ал егер ол ұнамаса, өздері араларында осылай реттеу мүмкіндігі берген бұл заңмен. Айбек Мырза айтады, біздің қазақтың менталитетіне мүлдем келмейді дейді. Оны айтар едіңіз? Енді некеде былай қараған кезде біздің қазақ менталитеті солай ғой, неге мүліктіктен қараған кезде, мүліктік оның қарым қатынасынан ол жердегі оны бір мына қалай дейді, діни болсын, әдет ғұрып жағы, адами сондай жағы көп ауыр басатын мәселе бұл. Жай мүліктік қатынасқа қарағанда сол себептен енді бізде де бұрын көп бола бермеген ғой бұндай неке шарты, кейінгі кездерде осылай неке шарты жасалып сондай қатынастар болып жатыр. Ал енді ол қосылам ол жағынан, бізде қазақ дәстүрінде бұл некеге мүліктік қатынастан көбірек жаңағы мүліктік емес жағдай ауыр басатын бір қатынас бұл. Бізге неке шарты қай жылы келді өзі Қазақстанға? 98 жылы неке және отбасы туралы заңымыз қабылданды ең бастапқыда. Сол кезде бұл осы ереже енгізілген. Одан кейін барып 2011-дің 26 желтоқсанында жаңа кодекс деп бұны жиынтықталды, барлық заңдар неке және отбасы жаңа туралы кодекс деп. Сол кодекстен кейін ол әлі күшінде сол 2011-ден бері. Жақсы. Жұпаргүл ханым, сіз психологсыз. Жалпы неке шартына қарсысыз ба, әлде қолдайсыз ба? Айбек Мырза да, Айдын Мырза да айтып жатыр. Неке шарты ол бізге қолданысқа түпкілікті енген мәселе емес. Бірақ мына біздің қазақ халқының, жалпы қазақ халқын демей ақ қояйын, осы мынау егер біз мына ғылыми дүниелерге сүйенетін болсақ, кез келген ұлттардың арасында бұндай мәселе бір ерсі, бастапқы кезде ерсі болып қабылданады. Ал өздеріңіз білесіздер, неке шарты деген нәрсе
бір осы интернет жүйелерін қарап көретін болсаңыздар, бір 11% ғана бізде Қазақстанда қолданысқа түскен. Яғни ол деген сөз біздің халық, біздің Қазақстан халқы, біздің жігіттеріміз бен қыздарымыз, жалпы отбасын құрған ер азаматтар менен әйел адамдар бұл тұрғыда неке шартына психологиялық тұрғыда дайын емес. Ал мен мысалға, енді өзім қазақ халқының сондай тәлім тәрбиесін көріп өскен сондай азаматшасы болғандықтан мен қарсымын өз тарапымнан. Ал бірақ менің айтайын дегенім осы жерде маман ретінде кез келген нәрсе қажеттіліктен туындайтынын ұмытпауымыз керек. Бұл жерде қазіргі кезде жағымсыз тұрғыда болса да мен айтып кетейін, ер азаматтардың өзінің отбасындағы алдындағы жауапкершілігінің төмендеуі, өзінің имандылық тәлім тәрбиесінің құнсыздануы, жалпы кез келген тұлғаның тұлғалық құндылықтарын құнсыздануы нәтижесінде осындай мәселе дүниеге келіп отыр. Мен ойлаймын, егер бәрі нәрсені жаңа жағымсыз тұрғыда қабылдауға болмайды, бұл мәселені жаңа Айдын Мырзаның мен айтқанына келісемін, жағымсыз нәрсе деп қабылдамауымыз керек. Біз ойбай, бізді жаңағы сезіміз қайда қалады, махаббатымыз қайда қалады, бір-бірімізге деген сенім қайда қалады деп жатыр. Меніңше қазіргі дәл қазір кезде мынау эгоистік өзіндік мені жоғарылап кеткен заманда мынау осы неке шарты, мынау кез келген ер азамат болсын, некеге тұрып жатқан немесе әйел адам болсын, өзінің отбасындағы әйел ретінде, ана ретінде, немесе әке ретінде, отбасы, отағасы ретінде сондай жауапкершіліктерін отбасы алдындағы күшейтеді деген келеді. Жақсы. Арамызда атақты жазушы Жақау Мырза, сізге де сөз кезегін берейік, қолдайсыз ба? Мен үшін бұл өзі таңсық тақырып боп табылады. Өйткені шынын айту керек, бұған дейін мен бұл жөнінде естіген жоқпын, оқыған жоқпын, газеттерде де бір талқылау, бір айтылып жатқан жоқ. Енді заңның көбін біз білмейміз ғой енді. Бұл жаңадан келіп жатқан толқын-толқын заңдардың бір ұшқыны болу керек. Жалпы керек пе аға бізге? Бұл бізге керек емес деп есептеймін. Семья берік болу үшін адамның, екі адамның бір-біріне дейтін сүйіспеншілігі бірінші. Сол заң, сол сүйіспеншілік. Сол сүйіспеншілікке сүйене отырып, адам өмір бақи өмір сүру керек, бала сүйу керек, ұрпақ тәрбиелеу керек деп ойлаймын. Ал енді жаңағыдай қағаз ортаға түсетін болса, ол үйдің ішінде бір сандықтың ішінде тұратын болса, ол көңілде бір кірбің жүреді ғой. Енді жаңағыдай сүйіспеншілікпен отбасын құрып атқан жоқ қой деген сөздің өзі маған түрпідей тиеді. Ол мүмкін емес. Адам баласы болғаннан кейін бір адамның екінші адамды сүйеу, ол заңдылық, ондай жұптар. Яғни екі шарты бізге қажет емес. Бірақ қоғамда болып атқан бір ішінара жаңағыдай неке шартын қолдайтын, неке шарты дейтін, дұрыс дейтін, сол заманымызға лайық дейтін отбасылар болса, ол көп емес. Жақсы, қазір ораламыз. Жұбаргүл ханым, алыңызшы. Жаңа сөзіңізді жалғастырыңызшы. Әдемі ой айттыңыз. Дәл қазіргі уақытта отбасы айтамыз қасиетті нәрсе деп, отбасын құру деген ол үлкен адамның өміріндегі ең маңызды мәселелердің бірі деп айтқан менен, мәселе мынаған кеп тіреледі. Шын мәнінде қазіргі кезде отбасын құруда ерлі зайыптылардың арасында жаңа сіз айтып отырған сүйіспеншілік, махаббат, жауапкершілік, өзара сенім деген сондай мәселелерменен құрылып жатқанында мысалға менің күмәнім бар. Егер дәл солай болатын болса, онда бізде ешқандай отбасыларда дәл қазіргі статистика бойынша ажырасулар болмас еді. Ең басты мынау қазақта неке жаңағы келісім шарты болмады дегенге мен өзім келіспеймін. Неге? Бәріңіз білесіздер, о баста қазақ үйленгенде мұсылман бойынша оның куә-куә-куәдігіміз, куәлікке жүрәдігіміз деген шарты болған. Сөйтіп ол екеуін қосатын болған. Оған неке жаңағы молда некесін оқитын болған. Ал енді оның бәрі келісім шарттың бір түрі. Ал енді ажырасқанда қалай ажырасуында келісім шарт бойынша жасап қойған. Мысалы еркегі әйелі ұнамай қалса,
талақ деп үш рет айтса, келісім шарт бойынша ол әйелді тастап кетуге оның хақысы болған. Ал енді ол әйелді қайтадан қосылу үшін енді жаңағы кәдімгі мұсылманның шартында. Егер сіз жаңағы үйленгенде екі адам сізге куә болу керек, жаңағыдай айтылу керек, сіздің некеңіз қиылу керек, бұл неке шарты. Одан кейін енді ажырасқанда қазір біздің ауылдағылар кеттім деп есікті тарсырып кетпейсіз. Жаңағы талақ деген сөзіңіз үш рет айтасыз, содан кейін сіз боссыз. Ол келісім шартта көрсетілген. Енді кейін ашуыңыз басылып, ол әйелмен қайтадан үйленгіңіз келсе, оның да шарты көрсетілген. Енді жаңағы менің білуімше, әйелге 40 шелек су құйып қайтадан нететін болса, қайтадан қосылатын болған. Сондықтан жалпы неке шарты деген ол қазақта болмаған, жоқ деген сөз ол қате түбінен болған. Ал енді ең басты бүгінгі заманда болу керек деп мен ойлаймын. Өйткені бүгінгі замандағы ең үлкен проблема не қазақтағы? Қазақтағы ең үлкен проблема қазір үйленгендердің статистика бойынша әрбір үш адамның біреуі ажырасып жатыр. Өте-өте бұл қазақтың тарихында, қазақтың ежелгі қазақта ажырасу деген өте сирек болған жағдай. Үшеуінің бірі ажырасып жатқан кезде бұл неке шарты меніңше керек. Сосын ең үлкен бір әңгіме бар. Мен шетел қазақтарымен жұмыс істейтін, дүниежүзі қазақтар қауымдастығында жұмыс істеймін. Неке шарты қазір баяғы бір ауылда отырып, сол ауылдың қызын алып келсеңіз, оған әрине ешқандай келісім шарттың керегі жоқ. Тіптен бір облыстан да алып келсеңіз де келісім шарт жоқ. Ал енді бүгінгі таңда сіздер шетелге кімнің көп кетіп жатқан білесіздер ме? Қазақтың қыздары. Мен Европаның осы біраз жерін араладым. Қай елге? Данияға бардым, Швецияға бардым, Германияға, Түркия болса да біздің қазақтың қыздары қаптап жүр. Сол жердің жаңағы келген неміске, түркке шыққан, шетелге шыққан, үйленіп шыққан. Міне ең бірінші кезекте осындай алысқа шетелге кетіп бара жатқан біздің қыздарымызға міндетті түрде неке шарты керек. Бір қызымыз Австралияға барып күйеуі өлтіріп тастап баласын ала алмай үлкен айқай болды. Неке шартта көрсетілмеген. Сондықтан мен ең біріншіде менің айтатыным ағайындар, әсіресе мынау шетелге, шетел азаматтарыменен некеге тұрғанда тәуекел деп шетелге кететін жағдайда мен неке шарты міндетті түрде керек деп ойлаймын. Сондықтан біздің қазір мыңдаған емес, 10 мыңдаған қыздарымыз шетелге кетіп жатқан заманда біз неке шартын дұрыстап насихаттап, далада ертең барып далада қаңғып қалмайтын отбасын ойлауымыз керек. Жақсы. Енді неке шарты біздің менталитетімізге мүлде келмейді ғой. Жоқ, ол былай енді ағайынды. Осы мен қазақ туралы көп жаздым. Ол қазақтың менталитеті, ол дүние деген қазір баяғы заман жоқ. Шегараны тас бекітіп алып жататын заман жоқ. Интернет бәрі қаптап келіп жатқан кезде қазақтың ескі менталитетін, ескінің бәрін жауып қойып отырамыз деген ол болмайтын әңгіме. Сондықтан ол бүгінгі заман мүлдем басқа заман. Қазір дүниеде қай жерде уақиға болып жатса, қазір кіріп жатыр. Қазір не жаңалық болса бәрі кіріп жатыр. Менталитетімізді қанша сақтағанымыз дұрыс, бірақ мынандай сырттан келетін әртүрлі жағдайларға қарсы күреспесек, ал енді жаңағы шетелге кетіп жатқан әсіресе біздің қыздарымыз, біздің қазақта менталитет жоқ, сен енді кете бер деп қолды бүсіл десек, ертең барып далада қаңғып қалады ол. Ол не далада үй жоқ, күйі жоқ. Ал енді шетелдің ең бірінші дүниежүзіндегі шет Қазақстанда ғана қолға алынбай жатқан мәселе заңды сақтайды. Шетелде тек қана заңмен сөйлеседі. Ал енді сондай жағдайда жаңа қызымыз далада қаңғып болып, біздің қазақтың менталитетінде бұл жоқ еді. Сондықтан жаңағы неке шарты жоқ еді десең, оны шетелдің ешқандай соты да, полициясы да ешқандай мойындамайды. Әкел қағазды, заң дейді. Сондықтан түбі біз бәрі уақытта заңға сүйенбесек, біз далада қалып қоямыз. Жоқ, Сұлтеке, ол енді мынадан кейін мысалы, мына жастар тыңдап отыр. Аудиториядың жастары бұл мәселені жақсы тыңдайды. Неке шарты өмірге нақты енетін болса, мысалы, үйленетін алдында, мынандай жағдай қалыптасады. Әй, неке шарты, анда жазылып тұрады ғой енді.